мына қазіргі қазақ халқының өзінің тектілігі біздің жалпы ата дәстүрімізді ең жоғарғы ділді меңгергеніміз ғой. Ол енді діл дегенді қазір көбісі енді қонша мән бермейді. Сол ділдің мағынасын, ділдің ғылымын, ділдің қасиетін түсінбегендіктен қазір мына латын таңбасымен біз тілді өзгертеміз, үш тілмен ғылымды боламыз деп айтқандардың бәрі осының бәрі сол әбілестің ойланысып кеткен. Ол діл деген әйелдердің қанында болатын 11 жұлдыз. Қазір мына сопылық тасвирта 11 өмірден 30 болады ғой, 11-ге бөліп қойған. Оны Құранда қалай ескерткен? Сендерді мына жайсыз судан жараттым дегенде, яғни атаның шауқатынан, ананың қанысынан үш қараңғылықта тәрбиеленесіңдер деген. Сектерді, тектеріңді тану үшін жараттым деген. Үш қараңғылық деген. Үш қараңғылық деген не сол? Үш қараңғылық деген адамда осы үш түрлі қараңғылық, сол ақыры соны біз меңгеруіміз керек. Сол үш түрлі қараңғылық деген біздегі мынау қазіргі бүкіл адамдық құндылықтарымыз біздің сапыла, лимфа, сауда, қан су, сары су, қара су. Осы біздің тектік ағашымыз. Соның ішінде жұлдыздар болады. Егер де біздің мынау қарақшылымыздың ішінде қара ол көбейіп кетсе, адам өзі жындана бастайды. Ана қара қуат көбейіп, жындылық деген соның пайда болады. Қазір мысалы мына жастарда қара қуат көп. Оны жұмсау керек та. Сондықтан мына еттегі бүкіл мынадан қара қуатты алып та сол көбінесе қарақшылды көбейтсе, ол енді шамадан тыстен қалса, ана қарақшыл көбейткендер ана өзін өзіне қол салу үшін дамысың бәрі. Соны үш қараңғылық деген. Яғни ол жабық сасуд қой, енді жабық сол ненің ішінде тұрады. Сол үш қараңғылықта сендер тәрбиеленесіңдер деген біздің неміз соны құрайды да, соның ішінде әрқайсында енді негізгі қанда қан суында жұлдыз 11 жұлдыз ол діл. Енді тағы 11 жұлдыз бар, ол мына сарысуда 11 жұлдыз бар, ол мына қарақшылда, сарықшылда, қарақшылда. Осы 3-11 жұлдызды меңгеруді мінекей қазақта осы сопылықтан. Соны осыны айтқан үш байлық деген. Сендерге қазақта мына денсаулық, ақ жаулық, онсаулық деген. Сол енді біздің енді ақ жаулық байлығымыз ол мына қандағы осы ділмен байланысты. 11 жұлдыз. Кез келген әйелдің қанында 11 жұлдыз бар. Сол 11 жыл қараңға түссе, ол азая береді, жетеуі болады, үшеуі болады, екеуі болады, жоғалады бірге. Қараңғылық мүмкін. Соның қан азуы, жүрек ауруы бәрі, бүкіл кәдімгі ауру, сусамыр ауру бар қанды, қанмен байланысты аурулардың бәрі осы ділмен байланысты. Оны тіл арқылы оп оңай емдеуге болады. Енді кез келген біздің мына қуаттылығымыз, біздің осы қайраттылығымыз осының бәрі ол қарақшылмен байланысты. Қарақшыл тұрған осы барлық қуаттың негізі. Қарақшылды сонда көбейген сайын адамда енді өзінде ең соңғы десек, ең қарақшыл көп осы мына жындыханда жатқандар. Олар қарақшыл көбейіп кеткендер. Содан кейін мына сарықшыл. Сарықшыл бұл енді мына жалпы мына күннің жағдайымен байланысты. Енді ең соңғы нәтижесі оны сарғарым бәрісе дейді, мына сарыарқа дейді, сарыөзек дейді. Қазақта осы сарымен байланысты қуаттарды меңгеріп, осы сарықшымен байланысты осы үш тектен барып біздің негізгі тектеріміз тарайды. Яғни осы үш тек немен байланысты? Енді осы үш тек олардың ол кітабы ғой, біздің есту, көру, ойлау қасиеттерімізбен байланысты. Сол енді осы ойлау қалы біздің көру қасиеттеріміз, мына қара көз дейді, мына қара көздер көруші болады, қарақшымен мен байланысты, мына жынмен байланысты біздің негізгі көру қасиетін. Міне көру қасиеттеріміз, сосын есту қасиеттеріміз бар. Біздің енді ол есту қасиеттеріміз біздің осы қанымызбен байланысты есту қасиетіміз. Сондықтан әйелдер қатын қағыс естиді дейтін себебінің өзінің осы мына жұлдыздармен төмендеген кезде орнады. Сонан кейін барып міне біздің ойлау қасиетіміз ол осы мына сарықшымен байланысты. Міне Шәкәрім атамыз, ал мен бастағы сары суды шақырамын деп сөзі өзінде үлкен мән бар мінекей. Осы бұның кезінде
Шәкәрім атаны бұның бәрін астарлықпен жазып кеткенде біз бірақ әлі оған біз жеткен жоқпыз. Оны Шәкәрім атаны түсініп Абай екеуінің арасын қосу керек. Абай екеуінің арасын қосу үшін қазір біз қазір ата жолындағы қазір үшінші кітап әлі шыққан жоқ. Осы үш кітап зікір арқылы біз Абай Шәкәрімді екеуін қатар түсінуге мүмкіндік болады екеуінің арасын қосуға. Енді ол өзінің араларымыздан шығады. Қазіргі біздегі ең осы болып жатқан жағдай қалай да қалыпты рухани ояту керек, рухани осы әлеуметтік топ біздің құрғанымыз осы біздерге байланысты тәуелді. Енді бұл енді кеше 9000 кеше қарасайта болған кезде сен кімдерге түсті ғой енді қарасайта басында жаңа әруақтар неғып тұр ағыл көңілсіз тұр деген осындай хабарлар келді да неге ағыл көңілсіз тұр өйткені 9000 пендеге сол үкімге ұсынылды сол 9000 ішінде енді кімнің бәріміз айтып біріміздің ағайынымыз бар біріміздің туысқанымыз бар ол деген ажал үкімі яғни анау ескерту түседі ескерту ол орындамайтын болса оның түбі ажалмен аяқталады басқа жол жоқ ал егер соған енді сол ескертуді өлімде тоқтатамын деген ескерту орындайтын болса соған аман қаласының құрбанына барып басын көтеріп әйтеуір тәубе келетін болса ол кезде оған бір белгілі бір уақыттарға мезгіл береді ананы меңгеруге әрі қарай соны меңгеріп кетсе кім біледі алла тағала өмір жасын ұзарта береді осындай 9000 пендеге сынақ түссе ол енді 9000 пенденің негізгі сынақ кімдерге түседі аққұм сұңқарларға түседі сол біздің арамыздарға түседі негізгі сол сынақ кімдерге сол аққұм сұңқарларың оттарының басына түседі өйткені басқа ешкімге бермеген ең бірінші осы аққу сұңқар атау жолына келгендерге осы берілген алланың өзінің көрсеткен нығмет бұндай нығмет қазір егерде ел биліктерге көрсетсе өз жүрегін ашып енді басқа мынау тұрған қазір қаншама ақын жазушыларға соларға кірсе олар басқаша өмір сүреді ғой оларға беріп жатқан жоқ олар жауап олар өздері білім арқылы іздену керек жұртқа қарап содан зерттеп сол арқылы келу керек ал бізге қазір ақындықты беріп жатыр бізге барлық керек па бүкіл қандай деректерді ол кәсіптеріңе барып аша береді маған кезінде тіптен бана судан бензин алуды көрсетті да мен ойландым осы не керегі бар маған дедім да ана алған жоқпын сонымен айтқанда солай ойладым маған не керегі бар дедім да мен қазір бәрін қойған мен судан енді соны іздеп жүремін бе зерттеп сөйтсем оны мен біреуге өткізіп қабыл алуым керек екен да кейіннен барып бес жыл ма өткеннен кейін германияда судан бензин алып жатырған кезде ох дедім мынау сол кезде соның қазақ халқында мысалы соны пайдаланып сол сияқты қазір атымнан да мықты отын көзі қазақ жерінен табылады оны осы біздің арамыздан шығады бірақ біздің алдымыз ондай келіп жатқан жоқ физиканың кезінде химиялық мен менделеевпен кездестірді химиялық элементтерді толтырасыңдар оны термен белгілеу керек деген келді соған бір химиядан сабақ берді институтта бір әйел адам келді мен қуандым екеуміз сөйлесе ол мен сұрақтарыма жауап бермеді химиядан сол сияқты мен ана құдам бар онкологияның енді үлкен жоғары дәрежедегі мұғалім ғой қазір ғалым екеуміз сөйлескен кезде менің айтқан осы бергендің көп нәрсені айтты осыны сіз қайдан білесіз дейді да осыны қайдан білесіз дейді мен айтамын ғой құдай көрсетіп жатыр маған десе біз осыны тығып жасын зерттеп жатырсыз сіз соның бәрі жұртқа жариялап жүрсіз дейді да бұны оның бәрі осындай деректер берілді оның бәрі неге осы қазақ халқы біз әлемде біз ғылымда да қай салада болса да біз әлемде осы әлемді басқарушымыз қазір химиялық енді осы керінше сол химиялық енді біз кириллицамен белгілеудің орнына қазір латынға қарай жұртты азғырып жатыр бізде тұрған кілті ертең 76 таңба қазақ халқында болады әлемдегі бүкіл нәрсені 76 таңбамен аяқталады сол 76 таңба қазақта тұр енді бүкіл құран меңгеру үшін 49 таңбалы мемлекет ел ұлт соны меңгеру керек енді соған бірден бір бізге тұрған қазақта тұр ғой қазір 42 бізде тұр бір толық меңгермеген анау орыстікі дейміз ғой анау мягкий знак твердый знак дегендер бірақ айналып келген сонымен жұмыс істеп жатырмыз ғой соны оқып жатырмын бәрі еткен орыс ұлт деген болмайды орыс ұлт болады өйткені олар тілдік қорын ділдігін тауысты қалай енді тілдік ділдік тұрда олар жоғары дами алмайды егер олар дамитын болса бәрі келіп қазаққа келіп қосылады сондықтан бұны не сон жаңағы осы біздің арамыздан қазақтан шыққан осы айтқанда өзіміздің әбілестің ұрпақтары әтектер былай айтсақ рухани әтектер сол орыстан қорқып бізді кәдімгі орыстан ажыратуға түсіпады біз келінше қайта орысты біз сол қазақтың дәстүрін меңгертуге міне біз осы әлеумет біздің еңбегіміз сондықтан бұл жерде шығармашылықты дамыту керек қазір біздегі қазір бағана жәнекеекеуміз әңгімеден әңгіме шығып кетті орыстардың айтып отыр орыстар жазып жатыр ғой көріңіз
керемет жазып жатыр, иә? Анау мен фамилиясын білмеймін, бір журналист бар, YouTube-та бар, айтады. Негізі орыстарды қазақтар көмектесіп көтереді деп айтты. Оны тауып алып көрсетуге болады. Жоқ, енді олардың мына әйелдеріне дейін пайқан жазған кезде біздің осы қазір ай мына масқаптында айта алмай жүрген, біздің ғалымдарымызда айта алмай жүрген солардың бәрін олар айтып жатыр. Иә, контакторлар. Иә, қаңқа өзіме де қана тіпті Мұхаммед пайғамбарымызға дейін біз дейді, бірақ ол жалған. Ол жындардан хабар, ол бар хабар ғой. Енді ол анау Мұхаммед пайғамбардан хабар, оның көп жалған, өйткені оған құлшылық арқылы жоғары сұхбылық дәрежеге жалғады ғой. Бірақ қалған саны білімінде бәрінде көбінде растық тұр ғой. Олардың кімде бүкіл кәдімгі соның мына кванттық тұрғыда ол қандай болатын, қандай дәреже соған дейін айтылып жатыр. Бірақ оларда не жоқ? Оларда амал жоқ соның. Сол амалын анан қалай меңгеруді білмейді. Білім тұрғыда бар. Сосын айтады, барлық нәрсе жүректің тазалығына, сен енді бірін-біріңді жақсы көрсең, сен білсең, махаббат болса, сонда бір ол рас. Бәрі айтқан. Бірақ айтады, біз осы жалаңаш жүректе өз шошқа жеп жүрмін, мен жүрегім таза дейді. Бұл жүрегің таза дейді. Болды анау болса, біздің ғана ойымыз тазарса болды, сөзіміз тазарса болды, болды бізбен. Бірақ біздің тәніміз деген жанның сарайы ғой. Олар сонда жан туралы ғылым жоқ. Қазір әлемде арабтардың өзінде де жоқ жан туралы. Өйткені тән деген жанның сарайы. Енді егер де сенің тәнің таза болмаса, жаның ластанады. Және жанды жеті жан барын көбейту керек, ол қазақта да тұр. Ақылдың да сарайы дейін. Ақылдың да сарайы, мына жынның да сарайы тән. Егер де тән дұрыс болмаса, оның бәрі азат. Енді жүрек қалай таза болады, егер де сен қаның таза болмайтын болса. Сонымен бірге енді сенің тілің таза болу үшін, тілің қуаттану үшін міндетті түрде тілің дұрыс болу керек. Енді сенің тілің дұрыс болу үшін, сен дұрыс сөйлеу үшін, сенде сен ана ақпарат алатын, сенің белгілі, сенің ана қанша дегенмен сен аузыңа салып тұрады ғой сөзді. Қайықтан аласың сен сөзді. Кейде мысалы айтайын деген сөзіңді ұмытып қаласың да айта алмайсың. А кейде сөйлеп отырасың да сен білмейтін сөздер аузыңа салып жатады да. Мен осындай болатын тұғым. Біреу әңгіме айтып отырамын да қайдағы бір сөздер аузыма түсіп кетеді, анаған айтып соғып ойлаймын, маған неге айтып отырмын деймін да. Біреу маған айтты, сен әуелі тыңдап ал, сосын айт дейді да, мен сөйтем тыңдап аламын да әңгімені айтып отырсам, мен анаған өзім де түсінбеймін, неге соны айтып отырғанын. Бірақ соны айтып отырмын ғой, осы дұрыс екен ау деп соны айта беремін. Сосын бір уақыттан кейін айтады, сіз менің ойымның бәрін тауып, мен сұрағымның бәрін жауап беріп қойдыңыз ғой дейді да. А соны неге екенін білмеймін, сөйтсем ол менің өрісімде тұрады екен. Мен сол өрісімен алып, соны өрістен алып сөйле. Сондықтан өрісте тұру үшін сенің өрісің тәніңнен сасық ішетін болса, тамақ не істерсең өрісіңмен араласатын болса, сен оған әртүрлі жұрттың болғаны ой араласатын болса, сенің тілің қайдан таза болады? Міне, қазір орыстардың, христиандардың ол білмей жатқаны осы қазақта тұр да, біздің айналып келгенде 40 қожаны 40 асырмай, 9 түрі төбеден келмей, ал текті болмас деген осыған келіп тіреліп тұр міне. Сосын ай астында өрттек бар, астыңа жайған төсектей, аспанда жалғыз әсер бар, бір өзі көпке есептей дейді да, бір өзі көпке есептей дейді. Осы тұрған Құран айналып келгенде. Қазір енді Құранда тұр, біз сендерді жараттық, біз сендерге несібе береміз, біз сендерді қараңғылықтан жарыққа шығамыз, біз сендерді құтқарамыз. Біз сендерді бүкіл Құранда біз деп тұр да. Осыған ешкім мән бермейді. Біз деген не? Ол біртұтас адамдар. Аспандағы тұрған жұлдыздардың бәрі сол біздің сол айналып кеткенде біздің рухымыз аспанда жұлдыз болып жанып тұрған адамзаттың рухтары. Олардың бәрі айналып қанды. Біз болады да сол Алланың құдірет қолы. Ал енді жан немен байланды? Жан аймен байланды. Айдың арғы беті түрме, маған айды көрсет, ай өзгеріске түседі деді. Айды төртеу екен, кәдімгі мына жолдың үстінен бүйтіп өседі көпір сияқты. Сондай бұрын көпір төртеу екен, соны алып енді алты көпір қылып салып жатыр жан жаққа қалатын. Мен ойлаймын, айдың үстінде болған машина жүрмейді, не көпір деп. Қазір заман кім, сонда кейіннен барып түсті, біздің жанымыздың бәрі аймен байланысты екен. Міне, рухымыз біздің жұлдыздармен байланысты. Жанымыз аймен байланысты, енді айдың сәулесі, мына қазір айдың сәулесімен байланысты, бүкіл мына жердегі су тасқыны бәрі аймен байланысты ғой, салқын нұрменен.
сол айдың сәулесі мен жылдың сәулесі қайда қосылады енді? Екеуі келіп, мына ойпат жерлерде қосылады. Әулемелер. Сондай қосылатын жерлер жұлдыз менен айдың сәулесін қосылатын жер 360 негізгі ошақ 360-ның сол қазақ жерінде ең көп мен. Оған дәлел енді. Осыған дәлел қазір енді бұны енді ғалымдар осы біздің жерімізбен, осында құндылығымызбен біз қазақ мақтануында кейінше біз бір-бірімізді сендер сектадасыңдар, сендерді қайта біз азғындатып, анау төменге қарай тартып атамыз осылардың бәрі қаран әсілдің, яғни біздің әтектігіміз әйелдердің жыланға айналуы. Жалпы мына екі нәрсе болады. Алынды. Мына қан азғындағанда біздің қанымыздың қазір мына қан суымыз азғындаған сайын, ол енді ол мына ұшқышқа да байланысты ғой, қарақшығын. Ол кезде бізде хайуандық пайда болады. Еркектерде мал төбеттік ит сияқты тұрып кетеміз, абай атамызға ит асырап, күшік асырап, ит еттім, ол қалтырын қанат деген. Яғни балдыр бұзылады деген сөз. Ал әйелдерде қаншықтық пайда болады. Ал енді біздің тілімізден, сөйлеу өнерімізден ол ана еркекте болсын, іште де әйелде болсын жылан пайда болады. Іштен шыққан шұбар жылан дейді міне. Өлер алдында мен естідім, талай адамдар ішінен жылан шығып, соны көмдік деген. Сонда не, ол осы өзіміздің сөзіміз. Енді осы сөзіміз ішімізге жылан болып, құрт болып кіріп, өзіміз жеп атыр да, құрттап отырмыз қазір. Дұрыс сөйлеме. Сондықтан ғана шүлдірлеме, қазір біз қайта-қайта ұрысып, сөз түзеу керек деп айтқан, осылардың бәрі біз ана сөзіміз арқылы өзіміз жейміз де, жаман сөйлейміз, әртүрлі сөздер балам, олардың бәрі айналып тіл көздейді де, ол сөзің сенің өзің ана неге қосылар, көзге, көз қарасыңа сөйтіп айналып тіл көз болады да, өзіңе кеп, артыңнан кеп, қайтадан енеді, теріңе кеп, енеді. Сөйтеді де, ол әуелі құртқа айналады, құрттан іштегі жыланға айналады. Осы кезінде көп аруларды әсіресе көтерілген ауданда ішінде 42 жыланға дейін бар еркектерді көр. Қазір семіз неғып кеткен, семірге қарын жина, олар еркектердің бәрі ішінде жылан бар. Сонан кейінгі қазіргі біздің еркектерді сол жылан көбейгеннен кейін, адам іште жылан көбейгеннен кейін еркектер бірте-бірте қыз текеге айнала бастайды. Еркек адам ешқашан да еркек қазақтың еркегі ол үлкенге қарап, мені жас болсын, үлкен болуға тұрсады да, үлкен болып көрінуге тұрсады. Ал әйел адам келінше жас болуға тұрсады. Қарашы, қарама қарсылық қой. Қандай мен кемпіріңдер бәрі жас болуға тұрсады да, жас болуға тұрсатқаннан кейін, енді қалай енді әйел адам бір-біріне ұнауға тұрсады. Ол әйелге жарасады. Еркектер қазір бір-біріне ұнауға тұрсады да, бірін-бірін қылығын қалтайды. Ол енді ол көгілдірді. Қазір анау қалатта қыз деке ғой, ол асынды мұртын алып тұрсайды да, сақал қойды да, не, ол пәленше сүйткен екен дейді да. Я мұсы қазір өйтін шорты кейіп, дамбалында жүрген еркектердің бәрі не ол? Осылардың бәрі әкеттер мінекей, осылардың бәрі қыз деке, қыз деке мінезден тегі жоғалған. Еркек мысалы бір-бірімізге біз ұқсамамыз керек. Әркім міне, сіз өзіңіз шапан алдыңыз, өзіңіз ұнатқаныңыздың өзіңізбен киінесіз. Қарасаң, сіз сияқты енді еркек жоқ. Мен дәп осында кейін өрсін, сіздің бойыңыз бөлек, бұлыңызды түріңіз жасыңыз бөлек. Сол сияқты, мен сияқты кейінетіндер барса, бірақ мен тап маған ұқсайтын еркек жоқ. Еркектер ешқашанда бір-біріне ұқсамай керек та міне. Міне, заңдылық болсын. Осы заңдылықты қарап отырсаң, қазір көшеде қарасаң сол мына, соны көбірек тарату керек. Анау отырған шорты киіп, бір-бірін ұстап, жалаң бас жүрген еркек, ол да әтек. Яғни рухани әтек өткен неге ол? Ана пәленше жалаң бас жүрді, ол да жалаң бас жүрді, бұл сән ғой. Жоқ, еркек өзінің басына лайық киімін кетті, әркім өзінің көтереді. Жас, жас, үлкен, әрқайсының бас киімінің өзінде де қарап отырсаң, біз жаңа әрмеде ғана ұқсас та, бір-бірін танып, бәрі бірдей бас киім киіп, танымай қаласың да, бетіне қарап сен кімсің деп. Қалған уақытта ешқашан да мен сондай болғандым, біз бір-бірімізге ұқсам киімнен таяйын дегенімді мен әрмеге барғанда түсіндім да. Қасымыз бәрін бір-біріміз танып келдіміз ғой, киімінен, түрінен, ылғи еркектер ғой. Барып ана моншадан өткізіп, әскери киімді кигізген кезде бәрі бірдей тани алмай қалдым да. Арқасына қалып пәлен қарасам, ол емес, сол емес. Кейіннен бар көзімізден, сонда не, бұл еркекке тән бөлек нәрсе, мен сонда қазір оны ойлаймын да. Менде сонда бала кезден сондай көз қарасамын, еркекті киімінен қарап танитын болған екенбіз. Әрмеге барған кезде бар, оны ұмытып қалдық. Ал енді
әйел адамдар бұл бірдей бірді кине береді, әйел адамдар бұл қарасаң бәрі ұқсас бір-біріне. Бірақ әйелдің ішкі дүниесі бір-біріне ешқашан да ұқсамайды. Міне сонымен болады. Әр әйелдің ішінде өзі мың түрлі қасиет болса, мың түрлі қазы көбейеді, әр әйел өзінше бір әлем ішкі сыры жұмбақ болу керек. А қазір қарасаң әйелдің бәрі керісінше сыртымен бірдей де болды. Бәрі кәдімгі жылан, біреу пері, біреу жүріп, біреу қаншық қана отырсаң ешқандай айырмашылық. Ал ажырата бер. Келген аталар